Үкімет қайтсек тасқынның алдын аламыз деп қатты бас қатырып жүр. Ал жар құлағы жастыққа тимеген су ресурстары министрі тапсырманың шешімін тапқанға ұқсайды. Нұржан Нұржігітовтің топан суды болжайтын ақпараттық жүйенің іске қосылатынын айтып сүйіншілегені бар. Ақпараттық жүйе стратегиялық шешімдер қабылдау үшін тиісті болжамдарды модельдеуге мүмкіндік береді. Яғни, картада құзыретті органдар ұсынатын болжамды мәндерге сәйкес келетін ықтимал су тасқыны қаупі аймағын елестетуге мүмкіндік қолжетімді болады. Ал келесі жылы тасқын бола ма деген сұраққа Алладан сұраңыз деп жауап берген Бозымбаев табиғи апатты 100% болжау мүмкін емес екенін айтады. Ол жауырынға қарап жорамал жасаған балгер блогерлердің аузына қарап отырмас үшін аталған жүйені мықтап қолға алмақшы екен. Мы пытаемся такую систему сделать, чтобы она работала, чтобы нам не нужно было там смотреть на прогнозы каких-то блогеров, которые сейчас пиарятся, что они там все предсказали. Но во время паводков я их всех собирал и всех выслушал.